атым Нұргүл. Мен осыдан 2-3 ай бұрын, осы 2-3 ай емес, даже бар ғой, 5 ай бұрын ғой деймін, осыны алып, мен қолдандым. Этап-этаппен қолдандым. Одан кейін мен көп қаралған жоқпын. Недавно ғана мен түстім, УЗИ-ға түссем, бұрын менде миома болған. Постоянно уже қанша жыл болды, 10 шақты жыл болған миомамен жүретінмін. Сол УЗИ-ға түссем, маған айтты, сізде миома жоқ деп. Соны енді ойлап тұрмын да, қазір келіп мына жерге. Біреуін ғана қолдандыңыз ба сонда сіз? Бірнесін ғана қолдандым. Этап-этапымның бәрін қолдандым. Содан кейін мен несін салдым, айтпақшы, прокладкасын салдым. Қарғалдақ салдыңыз, иә? Қарғалдақ салдым. Содан кейін недавно түскен кезде сізде миома жоқ дейді да, мен айтам, неге УЗИ-ға түскен кезде мен айтам, жоқ, менде миома болған, қайталап қараңызшы деп қоямын. Таза деп айтты ма? Продукциясын алуға келіп тұрмын ғой тағы да. Енді ойланып тұрмын, осыдан кетті ғой менің миомам деп. Өзіңіз қазір қалай сезінесіз енді? Қазір енді жақсы. Жақсы, ешқандай нем жоқ. Ана жол УЗИ-ға түстім, таза, бірақ енді ондай воспаление, ондай еш нәрсе шықпады. Сол алуға совет берем. Керемет, отандық өнім, өзіміздің Санива компаниясын пайдаланып қолдансаңыздар болады. Жақсы, рахмет, көп-көп.